Қазақ бейнелеу өнерінің негізін қалаушы көрнекті қылғалам шебері Әбілхан Қастеевтің туғанына биыл 120 жыл. Алматыда суретшінің есімі берілген мемлекеттік өнер мұражайында ұлы тұлғаның шығармашылығына арналған ғасыр мұрасат түлкен ауқымды көрме басталды. Елдің тарихы мен тағдырын түрлі бояумен өрнектеген суретшінің артында ізін басқан ұрпағы қалған. Олар Қастеев қалдырған мәдени мұраны сақтап келеді. Толығырақ тілші материалында. Жастайынан ағаш ойып, мал баққан бала қалай ұлы суретшіге айналды. Мұның сыры оның шығармашылығы ізденісінде, дейді мәдениеттанушылар. Әбілхан Қастеев Алматы студияларында Николай Хлудовтан, ал Мәскеуде Исаак Бродскийден тәлім алған. Бірақ арнайы академиялық білімі болмаған. Әбілхан атамыз бұл үйді семьясымен 1958 жылдан тұрған, 73 жылға дейін оғысы сол 15 жыл өмірі осы жерде өткен. Мұна біз тұрған шеберханасы, ана жақта 4 бөлме бар. Сондықтан бала шағасымен 6 ұл 2 қыз өзінен туған өсірген, және бір жақындары жетім қалған қызды алған, сонымен 9 баланы өсірген тәрбиелеп. Ал енді бүкіл үйдің шаруасы Сақып Жамал апамызда мойында болған. Олардың жаңағы оқуы да, тамағы да, киімі деген сияқты. Ал Әбілхан ата тек өзі шығармашылықпен айналысқан. Бұл үй 1950 жылдардың соңында Қастеевке арнап салынған. Қылқалам шебері мұнда отбасымен ұзақ уақыт тұрып жұмыс істеді. Үйдегі шеберханасында сурет салған кезде оған уақыт тоқтап қалатын, деп еске алады қызы Гүлдария Қастеева. Он вставал на 6 часов утра, выходил во двор. Ол таңғы сағат 6-да тұрып, ауладағы гүлдерді суаратын. Гүл өсіргенді қатты жақсы көретін еді. Ауламызда шие, қара өрік, алмағаштары өсіп тұратын. Әкеміз оларды баптап қарайтын. Содан кейін шеберханаға кіріп, сурет салуға кірісетін. Таңғы асқа шақырған кезде ұзақ уақыт бойы сурет салудан бас көтермей отырып алатын. Бірақ шай үстіне келгенде балаларымен әрдайым әңгіме құрғанды жақсы көретін еді. Бұл Әбілхан Қастеевтің әйгілі Түрксіб картинасы. Мұны 1969 жылы нағыз кемел шағында салыпты. Ал жас кезінде осы тарихи темір жол құрылысына атсалысқан, жер қазған. Сондықтан осы картинада тума таланттың қиында қилы шығармашылық жолы көрініс тапқан. Түрксібті сол уже жаңа мастерскойды салған болу керек деп ойлаймын. Бірақ ең бірінші акварельмен салды. Сол жұмыс акварельмен салған Түрксіб есімде бар. Өйткені салған кезде біздің әкеміз сұрайтын еді, мына жұмыс қалай деп. Біз кішкентай болсақ, әрбір бізден сұрайтын еді, мына жұмыс қалай деп ойлайсың. Сонда есімде бар, Түрксіб пойыз келе жатыр, әйтеуір адам көп, ауылда адамдары деп. Ал енді майлы бояу салған кезде уже шамалы адамдарды азайтып, сөйтіп салды. Сол есімде бар. Әйгілі суретшінің есімі берілген мұражайда оның 300 туындысы қойылған. Олар кескіндеме, графика және акварель техникасымен салынған. Ішінде тіпті шебердің жақындары көрмеген тың картиналар бар. Бұл көрменің жаңағы екі залдан құралған, оның ішінде 40-қа жуығы кескіндеме, басым бөлігі графикалық туындылары сақталған. Суретшінің жалпы Әбілхан Қастеевтің 5000-ға жуықтай туынды жазған екен, бірақ бізде 405 шығармасы өнер музейінің қорында сақтаулы. Қастеевтің шығармашылығы өте бай, тақырып мен сюжеті халқының өмірімен байланысты. Суретші жауынгерлік көріністерді, тарихи композицияларды, портреттер мен ауылдың күнделікті өмірін бейнелеген. Оның Амангелді сарбаздары, Түрксіб, Талас өлкесі, Медеу, қалындықты күштеп алып кету, мақта жинау сынды картиналары халыққа кеңінен танымал. Гүлзат Сахова, Ерік Керімқұлов, Жібек жолы, Алматы.